Орал қалалық білім және ішкі саясат бөлімі қызметкерлері мәңгілік полк шарасына қатысушыларды сапқа тұрғызып жатыр. Постсоветтік елдердің кейбірі бұл акцияны ресейшіл шара деп сақтық танытады. Екінші дүниежүзілік соғыста қаза тапқан ата әжелерінің портретін ұстаған тұрғындар Орал қаласының орталық көшесімен жүріп өтті. Жыл сайын бұл шараға мыңдаған тұрғын қатысады. Все-таки наши деды, папы наши гибли, столько народу. И вот в честь них, чтобы не забывали, я думаю, надо обязательно такие акции проводить. У меня папа, вот его ранили, в 42-м году он вернулся, понимаете? Его забрали после военного училища, ему было 18 где-то лет. И он пришел без глаза, хромой, понимаете, пришел. Шенеуніктер бастаған саптың алдыңғы қатары орнынан қозғалған сәтте артқы қатардағы екінші топ оларға ілесуден бас тартты. Мұнан соң акцияны ұйымдастырушылар арасында алауыздық туды. Впереди одна верница людей, которых привели к Бурану, правильно? Они идут под своим стягом. Ничего не с бессмертный полк вообще. Ничего не с бессмертный полк нет. Мәңгілік полк акциясын ұйымдастырушылардың бірі Злата Удовиченко өзі бастаған топтағы адамдардың шеруге жергілікті әкімдік ұсынған ұранмен шығуды қаламайтынын айтады. То есть, если бы мы сейчас соединили наши колонны, вся бы колонна пошла под стягом, предложенным городским отделом образования. Вот и все. Только в этом вся проблема. И уже третий год, то есть они всеми путями сами видели, да, то есть идем, останавливаются, мы тоже встаем, они останавливаются, мы тоже встаем. Вся проблема только в этом. Хотят идти бессмертным полком, должны стать за стяг бессмертный полк. Не хотят идти бессмертным полком, это другая акция, пусть идет впереди. Нас не надо смешивать. Мы добровольцы. Ресеймен шектесетін Орал қаласындағы мәңгілік полк акциясына қатысушылар жүздеген метр жерді жүріп өтіп, шара соңында екінші дүниежүзілік соғысқа арналған ескерткішке гүл қойды. Руслан Меделбек, Санат Орынали, Санат Нұрбеков, Азаттық ТВ.